Assalamu alaikum, hurmetli okuyucular. Hazır men OBT'ga kalay dayındalu kerektigi jayında söz kozgaytın bolamın. Jalpy OBT'ga dayındalu'dun 3 türlü jolu bar. Birincisi öz betinçe dayındalu, ekincisi offline kursqa katsu, üçüncüsü online kursqa katsu. Kazir üçüün jik-jikke bölüp aytatın bolamın. Jalpy öz betinçe dayındalu degen birden aytayın, ol ötirik aŋgime. Nereyani oğan köp waqt ketedi, sende waqt az bolgandıktan öz betinçe dayındalu degende sızıp tasta. Егер сенде 5 жыл уақыт болатын болса, өз бетінше дайындалсаң болады. 5 жыл, яғни 6-шы класстан бастап ОБТ-ға өз бетінше дайындалсаң болады. Ал 11-ші сыныпсың ба? Болды, өз бетінше дайындалу дегенді ұмыт. Одан кейін кеттік ал. Кетті. Енді екі түрлі вариант қана қалды болды. Е, онлайн курсқа қатысасың, не офлайн курсқа қатысасың. Міндетті түрде білікті маманнан үйрену керексің. Нәтиже тез шығу үшін міндетті түрде біреуден үйрену керексің. Ол міндетті түрде өз бетінше дайындалам дегенді ұмытыңдар. Ол өтірік әңгіме. Өтірік әңгіме болғанда, менде уже мыңдаған оқушы болды. Мыңдаған оқушыға сабақ өттім. Оның ешқайсы айтқан жоқ. Мен мына затты мен өздігімнен үйреніп алдым деген. Ондай оқушы жоқ. Енді болады 10 мыңнан бір деген сияқты. Енді нереалды дарынды оқушылар енді өздігінен үйреніп кетуі мүмкін. Дарынды болғанда 10 мыңнан бір, 100 мыңнан бір оқушыларда. Оқушыны сызып тастасақ, оны тыныш қана. Кеттік енді офлайн мен онлайн екеуін салыстырайық. Екеуінің тиімді жақтары офлайннан онлайн арзанырақ болады. Ақшасы арзан болады. Одан кейін ал сезім жағынан қызық болады. Әрине офлайн қызық қой, дұрыс па? Офлайн бүйтіп кәдімгідей қарап отырасың, оны сезінесің, дұрыс па? Түсінбей қалсаң сұрайсың, сұрақ қоясың. Сол жағынан енді офлайн жағы сезім жағынан ұтып кетеді. Бірақ онлайнның плюстары қазіргі таңда көп. Онлайнның плюсы ол, сен сабақ түсінбей қалатын болсаң, оны артқа қарап бүйтіп қайтар жер аласың, дұрыс па? Оны бүйтіп фук еткізесің мына жерден. Фук еткізсең, қайттан басынан көре саласың, дұрыс па? Сөйтіп түсініп алуға болады. Ол онлайнның плюсы. Еще офлайн болғанда ше, сендер жақта мысалы офлайн курс бар, бірақ ол деген ол жерде әлсіз мамандар сабақ өтуі мүмкін, дұрыс па? Ол сенің көңілінен шықпауы мүмкін. Сондықтан ондай кезде, егер сендер жақта мықты офлайн курс болса, онда осыған қатысуға кеңес беремін мен. Ал мықты өзің көңілінен шығатын офлайн курс жоқ болатын болса, онда онлайн курсқа қатысыңдар. Міндетті түрде өз бетінше дайындалу дегенді ұмытыңдар. Міндетті түрде онлайн курсқа қатысыңдар. Жалпы онлайн курстар жайында алдағы видеоларда болатын болады. Орталықтар жайында жалпы былай істеген дұрыс. Онлайн курсқа қатысқан кезде бір орталықпен қатып қалмау керек. Кейбір орталықтардың математикасы мықты болады, кейбір орталықтардың тарихы, кейбіреуінің биологиясы, кейбіреуінің химиясы мықты болады да, сондықтан сендерге теріп қатысу керек онлайн курсқа бар ғой. Тек бір жаңағы 5 пәндік дегенге қызықпаңдар, 5 пәндік дегенге қызықпаңдар. Ол жерде екі мұғалім мықты болуы мүмкін, қалған бәрі әлсіз болуы мүмкін да, или ішінде бірақ мұғалім мықты, конкретно мықты, қалғандары әлсіз болып қалуы мүмкін, саған көңілінен шықпай қалуы мүмкін. Сондықтан сен сонда бірақ пәнге, жаңағы 5 пәнге төлейтін ақшаны төлеп тұрсың да. Сондықтан олай істемеңдер, таңдап қатысыңдар. Жалпы алдағы уақытта ең танымал Қазақстандағы орталықтар жайында сөз қозғайтын боламыз. Қайсысы орталықтың қайсы пәні мықты. Сондықтан каналға тіркеліп, қоңырау шалып басып қоямыз. Жалпы видео ұнаған болса, лайк басамыз және комментарий жазып кетеміз, иә? Достарымызбен бөлісек болады. Жалпы келесі видео не жайында шыққанын қалайсыздар? Дәл бүгін түсіріп саламын. Точно 100% дәл бүгін түсіріп салам. Сондықтан комментарияға міндетті түрде жазып кетіңдер. Келесі кездескенше.